Саламатсыздар ма? Қалдарың қалай? Мен бүгінгі мына келе жатқан жаңа жыл қарсаңында кішкентай бүлдіршіндерді жаңа жылмен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Аздан тосын сыйларымызды табыстауға. Міне. Не айтып? Мынау сізге. Тағы да үш бала бар, иә? Сол мынау үш балаға өзіңіз табыстайсыз. Жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз. Жаңа Зор жыл құтты. денсаулық сіздерге, мол табыс, отбасыларыңа амандық, балаларға мектепте жақсы оқыңыздар. Полиция қызметтеріне мыңдаған рахмет. Жаңа жылдарыңызбен.